Тек сырт елдерді ғана емес, ел ішінде де жүріп тұру оңай болмайын деп тұр. Карантинге жабылған қос қалаға енді пойыздар да кірмейді. 22 наурыздан бастап Нұр-Сұлтан мен Алматыға темір жол арқылы жету мүмкін болмайды. Әр бағыттан қатынайтын 44 жұп пойыз толық тоқтайды. Транзиттік пойыздар бұл шаһарларға тоқтамай өтіп кетеді. Сондай-ақ Ақтөбе, Атырау, Маңғыстаудан Алматыға жүретін пойыздар енді тек Шу стансасына дейін барады. Ал Нұр-Сұлтанға қатынайтын Қызылорда, Семей, Жезқазған және Сарағаш бағыты Қарағандыда аяқталады. Орал мен Атыраудан Елордаға жүретін пойыз Бурабайдан, ал Маңғыстаудан шыққан Отарба Атбасардан кері қайтады. Осылайша 12 жұп пойыз қысқартылып отыр.